Достар, сіздермен болған мен Нұрәлі. Бүгін інім екеуміз мынандай не жасадық, үй қараңыздар қалай болып шықты. Айнамен бірге, достар, әдемі болып шыққан екі этажный үй салып. Қазір мен басын салып мынандай ағаштарды қайта уже біз 64 ана неден не дейтін еді, алмаздан уже не қылдық, сындырып алдық, нелермен төбелестік. Иә, иә, әке. Зомбилармен, ой, неме, пауктармен, крипермен. Амандасайық ютуберлер. Ассалаумағалейкум, достар. Ассалаумағалейкум, достар, домалақ бастар. Достар, осындай видео. Бізде, ана құм бар ма, құм? Пешке айна қайнатайық. Пешке ма? Қазір тоқтай тұр. Мына ағаштарды қазып алайын өзіме. Ой. Керек бізге не. Құм, құм. Құм бар ма, Әнұр, сенде толып тұрған? Менің атым Әлнұр, менің атым Нұрәлі. И берсін. Бұның негізі Нұрәлі, бұның негізі аты не Нұрәлі мен Нұрәли. Давай, Әнұр, не берші? Құм. Екі омадан шыға салшы. Құм ба? Ей, анақтан құмды қаза салшы, мен не отырмын. Құм берші, құм бар ма? Ей, мен қазып жатырмын деп жатырмын ғой ағашты. Ой, жарайды. Көрмей тұрсың ба мен қазып жатқанымды? Мен толған не ағаштар толып тұр менде. Миллионда. Құм керек, құм, құм, құм. Достар, видео осындай. Қалай әдемі, мен видеоны не алмай тұрмын өшірмей. Ол мен жетеді. Үйіміз қалай, соны қанша балл екенін комментке жазып кетіңіздер. Видеоны аяқтаймын. Оттардың бәрін салып тастап. Не? Достар, видеода осылай болды. Үйімізге бірден 10-ға шейін балл беріп кетіңіздер. Достар, қанша балл екенін қойып кетіңіздер. Тоқта, мен топор жасап алайын. Маған мен һәм жасап алайын енді. Маған жетпей тұр топор. Сенде ағаш көп па? Менде ағаш толып тұр. Саған біреуін берейін ба? Менде толып тұр ғой. Төбесін жаптың ба? Менде не миллиондаған не бар. Мен не жаққа ағаш қоямын? Топор, топор, топор. Маған екі не берші? Әнұр. Тас берші, тас. Тас па? Ой. Жартысын бере салшы. Бердім. Ей, көп қой. 7-ақ қана бердің ғой маған. Менде 9. О, жетеді ғой саған. Ой, маған жетеді ғой. Ой, жақсы болды. Ой, ой, жақын. Бізге айтпақшы, не жасау керек қой? Бірақ сенде кнопка бар ма? Мен кнопка жасайын қазір ағаштан. Азан болып кетті ма? Жоқ. Пеш қой, не айнасы бар. О, азан болды, енді азан болып кетті. Нені өшіріп тасташы жаңбырды. Бағана не өшірем. Достар, осы нені видеоға не қойып кетіңіздер. Қараңдар, өшір, қара. Көрдің бе? Өшті ма? Иә. Мен сенің ғой, қазір тоқтай тұр. Бұл менің серверім емес, бірақ достар, інімдікі. Інімнің себебі мынаның үйдің бәрін өзім қамқор қылдым. Мынау қамқор қылғанда бұл үй жасамады, тек ағаштар не қылды, маған ағаш беріп жүрді достар. Менде тауық бар екен, тауық жейсің ба? Ей, тауық жейсің ба? Жоқ. Мә, қарасай, тамақ аш болып кеттің ба сен? Алып кел, алып кел. Алмаз керек емес, алмаз Ой, керек алмаз емес. кеттің ғой. Алмаз емес, тауық берің. Міне, пісіріп аламыз ба ке? Жоқ, пісіріп алмай тұр, ал айна не қылып жатыр? Айна пісіп жатыр ма? Айнаны пісірмейтін шығарсың. Иә, айна, айна деген не, ой. Ой, зарядка керек. Зарядка бар ма ана жерде? Ой, Бітті ма не? Достар, осындай видео. Достар, видео